Улутуыздың гөнірбөсін арқ бал улуқтарын сақтап, әлге жайылтып келген Санжыра радиосы жыл мұқтыларын сыйлу аземінде чоғылтты. 2019 жылы 5-ші рет гала-концерт өтіп жатады. 3 ай мұрда ұғармандар доуыш арқылу ар бір номинацияға 3 финалист тандашқан әлі. Ал әме алардың ішінен ең көп доуыш чоғылт алғандар жылды мұқтысы олып тандалады. Жалпысынан 9 номинация қаралып, алардың арасында әл сүйген обон, қанатты қайрық, үрмүрегі, алату авазы, әл санаты, әл бұл-бұлы номинациялары бар. Женгейчіні таңдаудағы башқы критерий бұл сапатту жана қоымдың мадани талаптарына жоу берген продукт жарату. Андан тұшқары жеревіздің желегін әл аралық сынақтарда жел біретіп, ұлы татын шығарғандардың да талап керлеге қаралан. Сыйлыққа татығандардың арасында эстрада жылдыздары, ақын манасшы төкмөтші бейчілер болып, аны менен қатар жаңы аты чыгып келе жаткан жаш таланттар да болду. Албетте эми мынакей атына заты жарашкандай эле аты айтып турганда Санжыра дегендин өзүндө чоң улуу бир тарых чыгат. Мына Санжыра деген аттын өзү улуу, ушул аттын өзүн көтөрүп жүрүүнүн өзү ары түйшүктө ары азаптуу нерсе. Ушул Санжыра радиосунун жалпы жамаатына ушундай атты көтөрүп ушундай чоң иш чара өткөрүп аткан жалпы жамаатка мындан ары да чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Албетте жалпы Санжыра радиосунун угармандарына жана өзүмдүн күйөрмандарыма чын жүрөгүмдөн ыраазычылык билдирем. Көңілді толығы менен әліп барған сайын қызығыны арттырған интригаға бай концерттен өзіне де өтсік. Бұл 2,5 сағатқа созылған үр, би, мана, сайту театрлашқан көргөзүлөр. Көрүүчүлөрдүн ыраазычылыгы жана номинанттардын чыныгы эмоциялары. Ал эми күшүгө артык катуу дайындык. Комузду күйлөө, би кыймылдарын кайталоо, үн байламталарын дайындоо. Санжыра сыйлыгы 2019 жыйынтыгын МТС телеканалы аркылуу 31 декабрь күнү көрө аласыз.